Саламатсыздар ма, Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Жұма күнгі бас тақырыптар реті мынадай болып шықты. Оңтүстік Корея парламенті президент Пак Кын Хёге импичмент жариялады. Дүниежүзілік допингке қарсы ұйымның жаңа есебінде Ресейдің мыңнан астам спортшысы айыпталды. Дональд Трамп ақшының Қытайдағы жаңа елшісі етіп Айова губернаторын таңдап алды. Жұма күні Оңтүстік Кореяның парламенті соңғы бір жарым ай бойы өкілетін асыра пайдалану дауына қалған президент Пак Кын Хёге импичмент жариялады. Бар жоғы бір жарым ай бұрынғы мына видеода қазанның 24 күні президент Пак Кын Хё парламентті өкілетін созуға шақырып тұр. Депутаттар да оның бұл ұсынысын қолдауға бейіл көрінген. Ал 90-ның 9 күні дәл сол парламент президентке импичмент жариялау туралы шешім қабылдады. Осылайша Пак Кын Хё елінің тұңғыш әйел президенті ғана емес, қызметінен парламент күшпен кетірген алғашқы басшысына айналды. Депутаттардың 234-і импичментті қолдап, 56-сы қарсы дауыс берген. Бұл шешімді енді жарты жыл ішінде Конституция кеңесі бекітеді. Пак Кын Хё парламенттің шешімін мойындайтынын және өз басына қатысты туған түсінбеушілік күдігі сейілет деп сенетінін айтты. Қарашада 64 жастағы президент Пакка прокуратура жақын құрбысын мемлекетті басқару ісіне араластырды, екі көмекшісі арқылы корпорациялардан қаржы бопсалады деген айып таққан. Оның 5 жылдық мерзімі 2018 жылдың ақпанында бітуі тиіс еді. Қараша айында ел бойынша президентке қарсы бірнеше ірі демонстрация ұйымдастырған оңтүстік кореялықтар парламенттің шешіміне разы. 1999-да канадалық заңгер Ричард Макларен дүниежүзілік допингке қарсы агенттіктің тапсырысы бойынша жасаған арнайы зерттеу есебінің екінші бөлімін жариялады. Макларен мыңнан астам ресейлік жазғы және қысқы олимпиадашы мен паралимпиадашы допинг сынамаларын тапсыру кезінде көз алдауға барған деп мәлімдеді. Макларенің зерттеуіне сәйкес ресейлік спорт шенеуніктері, ФСБ қызметкерлері мен олимпиадашы және паралимпиадашы спортшылар қажетті допинг сынамасын ауыстырып алу үшін 5 жылдан бері тұтас жүйе қалыптастырып алған. Бұл заңсыз әрекет 2013 жылы Мәскеуде өткен жеңіл атлетикадан әлем чемпионатында, 2012 жылы Лондонда өткен олимпиада ойындарында қайталанған. Жаңа есепте Сочи олимпиадасында допинг сынамасын ауыстырып алған ресейлік спортшылардың саны 312 емес, 500-ден астам деп түзетілген. Бейсенбі күні Ресейдің тергеу комитеті Макларенің есебінде айтылған келеңсіз жайттарды тексеретінін хабарлаған. 1990-ның 8-і кешкісін ақыштың жаңадан сайланған президенті Дональд Трамп Қытайға елші қылып тағайындайтын өкілін ресми түрде хабарлады. Трамп Пекинге елші етіп Айова штатының губернаторы Қытайдың саяси жетекшілігін бұрыннан жақсы танитын Терри Брэнстедті жібермек. Дес Мойнс қаласында сайлаушылармен кездескен Дональд Трамп тұрғындарға штаттарының губернаторын Қытайға елші қылып тағайындайтынын жариялады. Осылайша бұған дейін Қытай туралы қатаңдау мәлімдемелер жасап келген Трамп іс жүзінде Вашингтонның Пекинмен қарым-қатынасын жақсарта түсуге мүдделі екенін көрсетті. Өйткені 70 жастағы Брэнстед Қытайдың қазіргі президенті Си Цзиньпинді 85 жылдан бері біледі. Си Цзиньпин Айова штатына бірнеше рет жұмыс сапарымен келіп кеткен. Ал Брэнстед қараша айында ақштың сауда делегациясын бастап Қытайға барып келген. Азаттықтың Балқан қызметінен бір хабар: Косовоның астанасында жергілікті белсенділер ауаның қатты ластануына байланысты наразылық акциясын ұйымдастырды. Ғылым өзгеріс үшін ұйымы бастаған бір топ белсенді жұма күні Приштинаның орталық алаңдарында билік пен қоғамның назарын ауаның ластануына аудару үшін арнайы іс-шара өткізді. Маска тағылған қуыршақтар мен инсталляция жасаған наразылар «Өкпемізді құрттыңдар» деген жазуы бар плакаттар ұстап шықты. Бұл Еуропа комиссиясы бірнеше рет ұйымдастырып жатқан жөнге келу жобасының бір бөлігі. Халықаралық ұйымдардың дерегі бойынша Приштина Еуропадағы ең қатты ластанған қалалардың бірі. Шаһарда бірнеше өнеркәсіп орны бар, ал ескі көліктердің саны 400 мыңға таяйды. Шөлейт далалы жерін қуаңшылық құрғатқан Қатар елінің фермерлері көкөніс өсіру үшін жаңа технология қолданып, құнарлы қара топырақты қолдан жасап отыр. Агрико атты қатарлық компания Дохадан 50 шақырым жерде арнайы жылжайға ұқсас орнашып, күніне 1 тонна саңырауқұлақ жинайтын жағдайға жеткен. Парс шығанақ аймағындағы Қатар сияқты елдердің бәріне тән ортақ мәселе құнарлы егіс жердің аздығы. Агриконың басшысы Насир Әл-Халафтың сөзінше, компания құнарлы қара топырақ жасау үшін шөп шіріндісін, ауылшаруашылық кальций сульфатты минералды және құстың саңғырығын пайдаланады. Компания Әл-Хор деген жердегі бұл 10 мың шаршы метрлік жылыжайына 3 миллиондай ақш долларын инвестиция етіп салған. Агрико басшысы жыл сайын өніміне аймақ елдерінен сұраныс арта түскенін, келесі жылы күніне 3 тонна саңырауқұлақ жинай бастайтындарын айтады.
Азаттықтан маңыз деген халықаралық хабарларды көрдіңіздер. Тағы жүздескенше күн жақсы.